Соңғы екі күнде облыс орталығында қалың қар жауда шамамен 7 миллиметр дейді мамандар. Осы ретте коммуналдық қызмет Петропавл көшелерінің 130 шақырымын қардан механикаландырылған тазалау жұмыстарына кірісті. Мамандардың сөзінше жылдың аяғына дейін бұл міндет шарт бойынша благоустройство Север жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне жүктелмек. Қардан тазалау жұмыстарына 200-ге тарта арнайы техника жұмылдырылмақ. Бүгінгі таңда Петропавлда 9 учаскеге бөлінген соңғы 2 тәулікте жауған қарды тазалауға 50 техника мен 100-ге жуық маман жұмылдырылды. Қар тазалау жұмыстары кешкі 8-ден таңғы 5-ке дейін жүргізіледі. Осы ретте тұрғындардан өтініп сұрайтынымыз түнгі уақыттарда көшенің бойында көліктерін қалдырмаса екен дейміз, себебі бұл қар шығару, қар тазалау жұмыстарына үлкен кедергі келтіреді. Таңғы 5-тен 7-ге дейін бізде қала бойынша құм тұз қоспасын себу бойынша жұмыстар жүргізілді. Биылғы жылы бізде қала бойынша 2000 куб метр құм тұз қоспасы дайындалды.